Сәлем балалар, 3-ші сынып қазақ тілі 95-ші сабақ сын есім тақырыбы. 45-ші жаттығу. Мәтінді түсініп оқы. Мен ол ағашты көрмегелі 10 шақты жылдай болыпты. Жаяу баралық. Қасиетті ағаш қой, деді Жамбыл ата. Ағашқа жақындағанда шошып қалды. Біреу балтамен ағашты сарт-сұрт шауып жатыр. Ей, тоқта! Сен өзі дені сауданбысың? Ағашқа неге балта шабасың? Жамбыл ата екенсіз ғой, кешіріңіз, мен бір бұтағын кесіп жатыр едім, деді жігіт. Жамбыл ата: ал жігітім, жөніңді айтшы. Бұл Сүйінбай атаңның еккен ағашы екенін білемісің? Деді. Білемін, жәке. Біз ауылымыз болып, бұл мәуелі ағашты қасиетті тұтамыз. Құраған бұтағын кесіп тастаймыз. Күн ыстықта осы ағаштың көлеңкесінде дем аламыз, деді жігіт. Мәтіннің авторы Мұхамеджан Етекбаев. Ал балалар, енді сұрақтарға жауап берейік. Мәтін мазмұны бойынша бір-біріне сұрақ қойыңдар. Балалар, қасиетті ағашқа Жамбыл ата немен барды? Жамбыл ата қасиетті ағашқа жаяу барды. Балалар, келесі сұрақ. Ондағы қасиетті ағаш неліктен қасиетті екен? Өйткені бұл ағашты Сүйінбай еккен. Ал енді келесі сұрақтарды өз беттеріңше қойып көріңдер. Мәтіндегі аты аталған адамдар туралы не білесің? Жамбыл Жабаев туралы айтып бер. Сүйінбай туралы дерек көздерден ақтарып, деректер жинап көр. Ал Жамбыл Жабаев Жамбыл облысы Жамбыл тауының етегінде дүниеге келген. Жамбыл Жабаев белгілі ақын, жазушы әрі жыршы болған. Ал Сүйінбай Аронұлы болса, сахнадағы айтыс өнерінің нағыз шебері, әрі ақиқ айтыскер ақын болып, бүкіл елге танылған. Мәтіндегі сын есімдерді тап және де оларға сұрақ қой. Мәтіндегі сын есім: қасиетті, мәуелі, қураған сөздері. Бұл сөздерге қандай сұрағы қойылады? 46-шы жаттығу. Мәтінді көркем жаз. Сүйінбай Аронұлы ақиқ айтыс ақыны. Жасынан жыраулығымен елге танылған. Мұхтар Әуезов оны айтыс өнерінің алтын діңгегі деп атаған. Мәтіннен сын есімдерді тауып, олардың астын сызыңдар. Мәтіндегі ақиық, алтын сөздері қандай сұрақтарына жауап береді және де сын есім сөз табына жатады? Осы екі сөздің астын сызамыз. 47-ші жаттығу. Мәтінді оқы, ат қой. Екі бала тоғайға бардық. Қарағайдың түрлі өсімдіктің жұпар иісі мұрныңды жарады. Аласа бұталардың арасынан сұр торғай, көк шымшықтар пыр-пыр ұшады. Анадайда ала қанат тоқылдақтың тоқылы естіледі. Тоғай іші көңілді. Бұл мәтіннің қай түріне жатады? Мәтіннен сын есімдерді тап, олар қай заттың сынын білдіріп тұрғанын айт. Балалар, мәтінге ең бірінші ат қояйық. Мәтіннің аты Тоғай. Ал енді бұл мәтін қай мәтіннің түріне жататынын табайық. Бұл мәтін сипаттау мәтініне жатады. Өйткені тоғайдағы өсімдіктер, ондағы ағаштар, осы тоғайдағы жәндіктер мен құстарға дейін сипатталып отыр. Сондықтан да бұл мәтін сипаттау мәтін түріне жатады.
Ал енді мәтіннен сын есімдерді тауып, олардың қай заттың сынын білдіріп тұрғанын айтайық. Мәтіндегі сын есім жұпар қандай сұрағына жауап береді, және де жұпар сөзі өсімдіктің иісін білдіріп тұр. Аласа сын есім болады. Аласа сөзі бұталардың өлшемін білдіріп тұр. Сұр, көк сөздерде сын есімге жатады, өйткені сұр сөзі торғайдың түсін білдірсе, көк сөзі шымшықтардың түсін білдіреді. Және де алақ сөзі тоқылдақтың қанатының түсін білдіріп тұр. Және де бұндағы көңілді сөзі де сын есім сөз табына жатады. Және де көңілді сөзі де тоғай ішінің аурайын білдіріп, сын есім сөз табынан болады. Шығармашылық үзіліс. 48-ші жаттығу. Пішіндерге сәйкес әріптерді қойып оқы. Осы сөзді сын есімдерді пайдаланып сипаттап айт. Ал олай болса, пішіндерге сәйкес әріптерді қойып көрейік. Бізде Алатау сөзі шықты. Ал енді Алатау сөзін сын есімдерді пайдаланып сипаттап көрейік. Алатау биік тау. Алатаудың шыңы аппақ қар. Алатау салқын әрі ызғарлы желі үріп тұрады. Жарайсыңдар балалар, өте жақсы. Бүгінгі сабақ түсінікті болса, видеоға лайк басып, осы каналға тіркеліп алыңдар.